Бауырынан мөп-мөлдір боп бұлақ аққан, тау өзені секілді құлап аққан. Алматым, алталашым, аманбысың, ұлдарының аузын дуалатқан. Армысың, ораз бауырым, атақтақын, әр ойын айтқан сөзге сынап атқан. Алматының аяулы ұланысың, құстың сүтімен асырап, бұлап аққан. Алматым алталаштың ажары боп, тұрушы жұмақ бейіш ғажабы боп. Бұл күнде көшесінде ойдым жолда, қаптаған бағасы көп, базары көп. Есебін ебін тауып қонып жатыр, бәрлігі мәрәсәрі болып жатыр. Қазақстаннан шыққан тауар көрмедім ғой, өзбек пен қырғыздікі толып жатыр. Алматыңнан тек қана арақ шығады, осының сырын кімдер қонып жатыр. Әніңмен елітесің тойда көпті, байқалат ширағың ойда епті. Арақтан басқа аулыңнан түк шықпай ма, Алматының апортау қайда кетті-ау. Ассалаумағалайкум, арлан елім. Ұлы қыран қыздары қаймақ ерін. Құдайға құлдық парызын оңай өтеп, Меккеге самолеттен барған елім. Қандарының сүйегін саудыратып, тыныш жатқан мәйітті қазған елім. Құдыққа аман есен жетіп тұрып, құмырасын сындырып алған елім. Авармысың қуаныштай ақын ағам, өнерде өргөзіп жүр тасың аман. Ақын дегенге аттап-бұттап жүр орнына қара сөз қашылаған. Молданың өзін емес сөзін тыңда деген сөздің ағасы аты жаман. Шындықты басып айтып барғалыққа, болуды бізге үйреттің батыр адам. Сондықтан мен де жырлайым тайсалмастан, қалайша өз ағамнан жасы алам. Тіресіп тұлпардай боп тұра алсаңыз, қышыған жерді дөп түсіп қасы алам. Арақтан басқа түк шықпайды деп айтасың. Ауызға Алматының асын алам. Бүгін сені не ақын не бақсы қып, біраз жола басыңды ашып аламай.